Сәлеметсіздерме, оқушылар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы менструация циклы. Эстроген және прогестерон гормондарының рөлі. Оқыту мақсаты менструалдық цикл мен эстроген және прогестеронның маңызын сипаттау. Сабақ мақсаты менструалдық цикл мен эстроген және прогестеронның маңызын сипаттау, менструация циклының фазаларын түсіндіру. Бағалау критерийлері. Менструалдық цикл мен эстроген және прогестеронның маңызын сипаттайды, менструация циклының фазаларын түсіндіреді. Оқушылар, ой қозғау тапсырмасын орындап көрейік. Берілген бірінші суреттегі ұйқы безі, аталық безі, аналық безі қандай секреция бездеріне жататынын анықтаңыз. Екінші суретте адам ағзасының қандай мүшесі бейнеленген? Ойланып көріңіздер. Өте жақсы. Әрине, ұйқы безі, аналық безі, аталық бездері аралас секреция бездеріне жатады. Екінші суретте көрсетілген мүше аналық жыныс мүшесі жатыр болып табылады. Менструация циклы. Бір жұмыртқа жасушасының жетілуі, оның овуляциясы, ескіруі, тіршілігін жоюы және жыныс жүйесінің келесі жұмыртқа жасушасының жетілуіне дайындығына тұратын уақыт кезеңі. Осы уақыт аралығында әйел ағзасында жыныс гормондары әр түрлі концентрацияда өндіріледі. Орташа менструация циклы 28 күнге созылады. Бірақ ағзаның жеке ерекшеліктеріне байланысты 23 күннен 35 күнге дейін созылуы мүмкін. Менструация циклының мынадай фазалары бар. Бірінші фаза – эндометрияның бөліну фазасы. Екінші фаза – овуляция алдындағы немесе фолликулдық фаза. Үшінші фаза – овуляция кезеңі. Төртінші фаза – овуляциядан кейінгі кезең. Енді оқушылар, әрбір фазаға жеке тоқталып өтейік. Бірінші фаза – эндометрияның бөлінуі. Бірінші фаза – жатырдың қабатталған сілемейлі қабығының ұрықтан баған ескі жұмыртқа жасушасының, яғни эндометрияның бөлінуінен басталады. Бірінші фаза 3-7 күнге созылады. Оны басқаша менструация кезеңі деп атайды. Жатырдың тегіс салалы бұлшық еті жоғары бұлшық ет тонусында болады да мерзімімен жиырылады. Нәтижесінде 50-ден 150 сантиметр кубке дейін пан, эндометрияның бұзылған жасушалары және ілеспе нәруыздар бөлінеді. Екінші фаза – овуляцияның алдындағы немесе фолликулдық деп аталады. Бұл фазада жатырдың сілемейлі қабығының қалпына келу үдерісі байқалады. Бұл фаза 7-8 күнге созылады және тыныштық фазасы деп аталады. Ағза келесі жұмыртқа жасушасының жетілуіне дайындалады. Жатыр эпителие жасушалары эндометрияның қарқынды бөліну үдерісі жүреді де, онда жаңа ұсақ қантамырлары, капиллярлары түзіледі. Жұмыртқа жасушасында бұл сәт жасушалардың қайсысы келесі жетілген жұмыртқа жасушасы болатынына таңдау жүреді. Үшінші фаза – овуляция. Секреторлы деп те аталады. Себебі бұл сәтте жатыр мойнындағы сілемейлі қабық жасушалары қоректік сұйықтық бөледі. Сұйықтық немесе сілемей, тығыз, жартылай мөлдір, ақшыл түсті болады.
Ол гликогенге бай, сперматозоидтерді сақтау үшін қолайлы орта жасайды. Олар онда тіршілік қабілетін 5 күнге дейін сақтай алады. Овуляцияның өзі рухтануға дайын жұмыртқа жасушасының шығуы қатаң белгілі бір уақытта жүреді. Жалпы овуляция 28 күндік менструация циклының 14-ші күні болуы керек. Бірақ бұл қатаң түрде сақталмайды. Рухтану үшін ең қолайлы уақыт овуляциядан бастап 24 сағат ішінде болады. 4-ші фаза. Овуляциядан кейінгі кезең. Ұрықтану жүрмесе және жүкті болмаған жағдайда ғана жүзеге асырылады. Бірақ, ағза қандайда бір уақыт жүкті болу сәтін күтетін сияқты жағдайда болады. Жас жұмыртқа жасушасы жатыр түтігінде жүргенде және жатыр қуысына кірген кезде оның ұрықтануға мүмкіндігі көп. Бұл сәтте жұмыртқа жасушасынан босаған фолликуладағы орын май тәрізді түзінді сары денемен толады. Бұл ішкі секрецияның жүктілік гормонын прогестерон немесе сары дене гормонын синтездейтін уақытша безі. Оның рөлі келесі фолликулдың жетілуіне және келесі жұмыртқа жасушасының шығуға дайындалуына кедергі жасау. Бірақ жүктілік болмаса, сары дене деградацияға ұшырап, жойылады. Прогестерон гормоны өндірілуін тоқтатады да, ағза жатыр эндометриясын жаңартуға дайындалады. Ағза қатпарланған жасушалардан арыла бастайды. Олардың бөлінуі келесі менструацияның, келесі циклдың басталуы. Менструация циклы фазаларының ауысуындағы гормондардың рөлі. Эстроген екінші реттік жыныс белгілерінің дамуын және жатырдың сілемейлі қабығының өсуін қамтамасыз ететін әйел гормоны. Прогестерон жүктілік гормоны. Немесе сары дене гормоны ұрықтану ықтималдығы жоғары болған кезде көп мөлшерде синтезделеді. Жүктілік кезінде мөлшері төмендей бастайды. Оқушылар, бекіту тапсырмаларын орындап көрейік. Бірінші тапсырма – хронологиялық кесте. Оны сіздермен Learning Apps бағдарламасында орындайтын боламыз. Тапсырмаға мұқият назар аударыңыз. Менструация циклының фазаларын ретпен орналастырыңыз. Керемет. Әрине, бірінші фаза эндометрияның бөлінуі. Екінші фаза фолликулдық, үшінші фаза – овуляция, төртінші фаза – овуляциядан кейінгі кезең. Келесі бекіту тапсырмасы. Сызбаны пайдаланып, мына сұрақтарға жауап беріңіздер. Сол жақта менструация циклының сызбасы көрсетілген. Бұл жерде аналық жасушасының дамуы, гормондардың деңгейі, эндометридің өзгерісі көрсетілген. А сұрағы. Менструация цикліне әсер ететін гормондарды атаңыз. Б сұрағы. Эстроген және прогестерон гормондарының қызметін сипаттаңыз. Екінші тапсырманың жауабы. Менструация цикліне әсер ететін гормондарды анықтаңыз. Оларға фолликула стимулдайтын гормон, эстроген, лютеин дизациялайтын гормон, прогестерон. Б сұрағының жауабы. Эстроген және прогестерон гормондарының қызметін сипаттаңыз.
Эстроген екінші реттік жыныс белгілерінің дамуын және жатырдың сілемейлі қабығының өсуін қамтамасыз ететін әйел гормоны. Прогестерон – жүктілік гормоны. Немесе сары дене гормоны. Ұрықтану ықтималдығы жоғары болған кезде көп мөлшерде синтезделеді. Жарайсыздар оқушылар. Ал енді үйе тапсырма. Алматы Атамұра 2019 жылы басылып шыққан биология оқулығындағы синтез деңгейінің нөмір бірінші тапсырмасы. Критерийлер бойынша менструация циклының фазаларын жүйелеңіз. Сипаттау критерийлері. Мүмкін болатын барлық атауы, жатырдағы құбылыс, аналық бездегі құбылыс, эстрогеннің мөлшері, прогестеронның мөлшері. Оқушылар, тапсырманы мұқият орындаңыздар. Сіздерге сәттілік тілеймін.